Басынан дау арылмаған шетелдік ірі қара малға қатысты тағы бір жаңалық. Елімізге Австралиядан тасымалданған 49 бас сиыр жол жөнекей қырылып қалған. Қырылып қала берген шетелден әкелінген қымбат малға байланысты шу көтеріліп кетеді деп қорықты ма? Сиырларды сатып алған Қазагро холдингі бүгін түс ауа журналистер жинап түсінік берді. Олардың айтуынша шығынның орны толатын болды. Өлген малдың орнына басқа сиырлар әкелінеді. Барлық шығынды Австралиялық тасымалдау және сақтандыру компаниясы өтемек. Жасыл құрлықтан келген таналардың ақысын Қазақстан әлі төлемеген, сондықтан қандай да бір шығын тарттық деуге негіз жоқ деп иландырды шенеуніктер. Айта кетейік, кеше түнде 321 бас асыл тұқымды мал ұшақпен Алматы әуежайына жеткізілген, алайда 49 сиырдың бортта өліп қалғанын мамандар тек әуежайда бірақ білген. Минуемся, она самолетку коп мал салынған. Без учета, лайтканда, он мөлшерне, она ауа жетемен жетпеймен деп. И сонан кейін ойлаймын, мүмкін әлгі вентиляция болса да, сол вентиляцияны, видимо, отключили. Видимо, мында мәселе ақшада тұрған шығар. Мүмкін көп мал сыйдырып, аз төліп, экономить етеміз деген шығар. Құдай біледі енді. Фермерлер одағының өкілдері тіпті шетелден мал тасу бағдарламасының өзі түбегейлі дұрыс емес деген пікірді ұстанып отыр. Себебі біздің ауа райына бейімделмеген шетелдің малынан қайыр жоқ екен. Бір басы 3000 доллар тұратын австралиялық сиырлардың ақшасы әзірге төленбегендіктен бе вице-министрдің көңілі орнында. Скот и затраты по доставке, и, соответственно, страховка все покрывается поставщиком.